Облыстық кәсіпкерлер палатасы қызмет көрсету мамандықтарына оқыту бойынша жобаны іске асырып жатыр. Қазіргі таңда 20 қыз-келіншек оқыту курстарына қатысып, жаңа мамандық игеруде. Нұржамал Әбенова көпбалалы ана, жолдасы әскери қызметте, ал келіншек балаларды бағып-қағып ошақ қасында жүр. Нұржамал мамандығы бойынша социолог, жұмыс іздеп жұмыспен қамту орталығына жүгінген әйел, бастау бизнес жобасына қатысып, бизнес жоспар қорғап, шағын ателье ашқан. Кейін кәсіпкерлер палатасынан тігіншілерді оқыту бойынша осындай курстар ұйымдастырылатынын естіп, өз білімін кеңейтуге шешім қабылдаған. Біздің ауданда тігінші жетіспейді. Қандай аудан? Осы Петропавл қаласын айтып атырым. Тігінші жетіспейді, сондықтан да жұмыспен қамту орталығына беріп қойғанмын, өзімде іздестіріп жатырмын. Қазір деңгейімді өсіріп жоғарылап алғаннан кейін, алдағы уақытта тағы үлкейтеміз деп ойлаймын. Шоппер дейді ол, қазіргі сумка жаңағы иық арқылы арқалайтын, және оның әртүрлі нелері бар, сосын скатерт, салфетки, раннер деген асханалық және үй жабдықтары. Сонымен қатар ұлттық нақыштағы киімдер, қазір мен көп пайланатын дак деген матасы, сол дакпенен пердеден бастап, нелерге дейін тігуге болады, орындық қабына дейін, сол бақытта жұмыс істеп жатырмын. Оқыты солтүстік Қазақстан кәсіптік даярлау және сервис колледжінде өтіп жатыр. Қазіргі таңда мұнда 20 қыз-келіншек білім алып жатыр. Бір ай ішінде әйелдер тігіншіліктің қыр-сырын үйренеді. Бағдарлама соңында қолдарына сертификат алады. Для того, чтобы участвовать в данном. Жобаға қатысу үшін кәсіпкерлер палатасына келіп, әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығында өтінім қалдыру қажет. Өкінішке орай, бұл жоба тек әйелдер қауымына бағытталған, және оған тек қыз-келіншектер қатыса алады. Жалпы басты мақсатымыз әйелдердің арасында кәсіпкерлікті дамыту. Оларға өз ісін ашуға мүмкіндік беру, жаңа кәсіпті меңгеруге жағдай жасау. Жалпы биыл кәсіпкерлер палатасы осы сала бойынша 100-ге жуық қыз-келіншекті оқытуды жоспарлап отыр. Майгүл Сейілбек, Тамерлан Тілеубаев, Денис Кузнецов, жаңалықтар қызметі.